Евразия ұлттық университетінің халықаралық мәртебесін нығайту қажет. Бүгін оқу орнының ректорын қабылдаған президент осындай тапсырма берді. Ерлан Сыдықов мемлекет басшысына университет жанынан ашылған Абай академиясы туралы айтып берді. Президент әсіресе шетелде Абай Құнанбайұлының мұрасын ұлттық бренд ретінде насихаттау жұмыстарын жүргізудің маңыздылығына тоқталды. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев Ерлан Сыдықовқа Евразия ұлттық университетінің базасында ашылатын оқу зертханалық кешенінің құрылысы жөнінде және басқа да бір қатар тапсырма берді.